құрметті көрермен, біз ас үйдеміз, демек сіздерге дәмді, пайдалы, құнарлы, нәрлі таңғы ас дайындаудың жолын көрсетеміз деп біліңіздер. Және де, егер сіздердің үйлеріңізде жент болса, бізбен бірге тамаша тағамды дайындауларыңызға болады. Олай болса, таныс болыңыздар, біздің студияда бүгін қонақта. Аспаз деп таныстырсам болады ғой, Зере Нұрымжанова. Қош келдіңіз. Рахмет көп. Алғашқы сұрақ, көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Сіздермен бірге өте көтерін көп тұр. Қуаныштымыз. Зере, жалпы енді осы тағам дайындау кезінде көңіл күйіңіз кейбір кезде көтеріңкі болады, кейбір кезде көңіл күйіңіз болмайтын сәттер болады ғой. Осы тамақ дайындау процесіне қалай әсер етеді? Мен үшін жент дайындау ол антистресс. Яғни күнделікті жиналып қалған стресстен, депрессиядан арылу жолы бірден бір жолы осы. Ас үйге кіріп кетесіз, иә? Иә. Сонымен ендеше біздің көрермендерімізге нақтылап өтсек, иә, не дайындаймыз, қалай дайындаймыз, қандай заттар қажет болады? Енді біріншіден жент ол ұлттық, былай айтқанда, тағамның түрі, тіске бастарлардың бірі. Оған ең бастысы бізге тары керек. Тары біз білетін талқаннан істелінеді. Одан кейін бал керек. Но не? Сгущенка. Қойтылған сүт, иә? Иә, қойтылған сүт. Және де май керек. Енді сары майды біз алдын ала ерітіп алдық, иә? Иә. Қанша грамм керек? Пропорциясын айтып өтейін. Айтыңыз, айтыңыз. Мысалы, қазір таразымызды қосайық. Мына ыдыстың 355 грамм болып тұр, яғни біз бұған 500 грамм талқан қосамыз. Яғни 855 граммға дейін жеткізейік. 500 грамм талқан. Бұдан қанша жент шығуы мүмкін? Әлде ол формасына байланысты, иә? Иә. Мысалға, мына формада бізде 15 граммдық жент шығады бір штугы. 225 грамм. 225. Аха, мына жақта. Қазір бұдан көп шығады. Сонымен талқанды саламыз, 500 грамм талқан. 500 грамм талқанға қанша грамм май керек? 500 грамм талқанға 150-180 грамм май керек. Талқанның көлеміне байланысты қалған қоспаларының да пропорциясы өзгеріп отырады. Соны ескеріп отыру керек. Ең бастысы... Жетеді ма? Жетеді. Одан кейін 500 грамм талқанға 50 грамм бал қосамыз. Яғни, так, 880 грамм болу керек. Егер дәл қазір талқаныңыз болмаса, кейін осы бір десерт деп айтсақта болады ғой, дәмді десертті дайындайым десеңіздер, қағаз бен қалам алып, түртіп жазып алыңыздар. Еш жақта жоқ секрет рецепт. Құпия. Әні, құпия рецептімен бөлісіп атыр біздің Зере. Жазып алыңыздар да әдемі жаңағы десертті жасап. Бізге сүретін жіберсеңіз болады. 250 грамм қойтылған сүт. Ал. Қостық. Енді. Алдын ала ертіп алған майымыз осы. Майымызды ұмытып кетіппіз ғой. Мынаны аузын жауып қояйын. Талқан. Енді майды құямыз. 150-180 грамм май. Көп адам жентті істегенде бал қоспайды екен. Бал қоссаңыз жұмыр болып шығады. Жабысқанда оңайырақ болады. Сондықтан бал қосқан жақсы. Енді күнде жент жасайын деп айта алмаймын, бірақ біз көп жағдайда, мысалы мен өзім қант қосады екен. Енді кішкене тәтті болсын деп. Енді бал қосам. Иә, біз Ақтөбеден келінген талқандарда көбіне талқанмен бірге қант қосылған болады. Мысалға Петропавл, Павлодар қаласынан келген талқан тарыларда оларда қоспасыз болып келеді. Сондықтан мен қант қоспаймын. Және де қанттан гөрі бал пайдалырақ сияқты, иә? Бал пайдалырақ. Жақсы. Енді барлығын бірдей массаға айналғанша араластырамыз жақсылап. Иә? Егер бар ғой, камера мұна бір иісті бере алса, менің көз алдыма ана кішкентай бала кезіміздегі таңғас есіме түсіп кетті. Әжеміз иістіп, майға талқанды шылап, бізге беретін. Ол кезде енді мынадай формалар жоқ әрине. Бетіне ешқандай жаңғақ та себілмейтін. Сөйтіп бізді тойдырып, мектепке жіберетін еді. Ол да бір өзінше тәтті болатын. Гурмандарға тағы да бір кеңес. Шаймен
талқан және бал қаймақ қосып жеген одан тәттірек. Бірақ енді мен жентіме жетпейді әрине. Міне, зерелер қандай. Маркетинг. Зере, енді жалпы осы жентті жаңа бір үлгіде дайындап жүрсіз қой, қанша уақыт болды осы кәсіппен айналысып жүргенде? Кәсіп деп айтсам, менің ойымша артық емес, иә? Ең басында хобби болған. Одан кейін неліктен монетизацияға айналдырмасқа деген ой келді. Өйткені сұраныстар көбейді, пікірлер де оң пікірлер болды. Бір мотивация болды маған. Зере, менің ойымша, сіз бұл кәсіпті жаңағы үйлеріңізге қонақ келгенде ұсынып, содан басталып кеткен сияқты, иә? Анам кішкентай кезімнен осын дайындаған, өзім 8 жастан бері тағамдаймыз. Ас әзірлейсіз. Ас әзірлейсіз. Тамаша. Міне, массаға айналдырдық. Біркелкі масса болды бізде. Енді бұны арнайы мынау формаға салу керек, иә? Айтып өткенде, бұл жерде әрбір женттің көлемі массасы 15 грамм. Мен өзім ойлап тапқан женттің түрі, яғни жаңғақтың үш түрімен, бұл жерде миндаль, грек жаңғағы және де кешью. Бұл жентке ерекше дәм береді. Бірге істейміз бе? Жасайық. Бұны енді ортасына саламыз ба? Ортасына саламыз қазір. Ортасына саламыз. Ол үшін... Онда мен бұлай істейін, е? Нан ашып. 7 грамнан бөлеміз. Кәз. Оу! Сүбірлей берсеніз болды. Қандай? Шеуден салайық, е? Шеу-шеу. Қазір, мен зереге көмектесейін. Қазір мен жентті бетіп салып алайық. Акеңіз. Құрметті көрермен, егер сіздердің үйлеріңізде осындай жаңғақтар болатын болса, шашу, студиямызға қонаққа кім келе жатыр екен? Берекелі қонақ келе жатыр. Я, берекелі, мерекелі. Жәнде айтып өтетіні, тар талқан денсаулыққа өте пайдалы. Әсіресе, емізіп жүрген, аяғы ауыр әйелдерге таптырмас витамин түр десек те болады. Және бұл тойымды ғой. Бір екеуін жеп алсаңыз, күнні бойы өнімді еңбек етуге болады. Міне қараңыздар, осы бір тәсілді жақсылап көрсетейік. Өйткені қазір бізбен бірге жасап, үлгермей жатқан ханымдар болатын болса, біздің бағдарламамыз YouTube-қа салынады. Сол кезде осы видеоны көріп, қайталап жасап алса болады. 15 грамның жарты, 7,15 грамын салсақ, одан кейін жаңғақты саламыз, одан кейін үстінен тағы да жентпен жабамыз. Өйткені басқаша сетін болсақ, ол кезде жаңғақ түсіп қалу мүмкін. Қойып шықсыңыз. На жаққа да салайын. На жаңғақты бөліп салсақ, өйткені үрі болып кетеді. Бірек жаңғағында бөлсек болады. Мен сияқты тұтас сала салып жүрмеңіздер. Бөліп, әдемілеп. Жақсылап. Зере, енді маған айтыңызшы, тұтынушы ретінде қызық. Қаншалықты бұл өнім сұранысқа ие? Жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой, мына көршілес мемлекет енді Ресейден де тапсырыстар түсіп жатыр деп. Иә, ол Мәскеуде бір студент ұлттық өнімдерді насихаттау мақсатында осы өнімдер сатады екен, соған маған ұсыныс жасады. Ол кезде енді саны да көбейіп жатыр. Былайша айтқанда, айына 100-150 килограммдап тапсырыс беру, мен үшін ол өте бір енді көп деп санайым. Сондықтан бизнесімнің дамуына бір үлкен үлесім қосады деп ойлайым. Айына 100-150 келі осындай өнім жасайсыз ба? Иә. Қанша уақыт кетеді? Көп уақыт. Мысалға қазіргі кезде мен күніне кем дегенде 200, көп дегенде 600 дана жент істеймін. Мейрам қарсаңында әрине ол көбейе түседі. Әсіресе мынау қазақтың жаңа жылы деп жатады. Иә, наурыз келе жатыр. Ерекше бір сұранысқа ие болады. Ораза кезінде де. Тамаша. Қазір мен жаққа сұраймын. Сіңіз берекелі болсын деген таңғы тілек бізден. Шынымен қуанамыз, иә, Ресейде осындай қазақтың жентін жеп, шай ішіп жүрсе, иә. Бірде бір әже айтты, зеренің жентін жеп, сол ауылдағы
кішкентай кезім есіме түсіп кетті, көзіме жас келді. Тамаша. Зере, біз мынаны асықпай жасай берейік, е? Қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін дайын өнімді өздеріңізге көрсетеміз. Және де шай ішетін сияқтымыз. Терлік. Я құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Жаңа үзіліске дейін өздеріңізге дайын болған үзілістен кейін, я, дайын болған өнімді көрсетеміз деген едік. Әдемі мынадай қараңыздар, біздің жентеріміз дайын болды. Зере оны қазір әрлеп сәндеп жатыр. Ол үшін не керек, Зере? Мысалға бізге 5 тана жентке 15 грамм шоколад және 15 миллилитр кілегі керек. Екеуін араластырамыз, сосын ерітеміз де. Осылай, вау, қандай әдемі. Сонда Зере, 15 грамм болу керек пе? Я енді. 16 болса, олмай болса. 16 болса, тым тәтті оқып көрсе. Есебі бар, есебі. Сіздер боқ қалсаңыздар, бір дәмін көрейін деп едік. Қонаққа келіп едік дейсі ғой. Барлығын ұйымдастырып қойдық. Ойнымызды созып-созып. Тәтті шайымыз бар, қазір Зере сәндесін, әрлесін. Таңғы ас. Осындай болу керек сияқты, мерекелі, берекелі, әдемі. Шайдан ала тұрыңыздар, қазір Зере сіздерге өзінің әдемі, дәмді, құмарлы, тағам, жәнттерін ұсынат. Әрбір қазақ білетін слоган, өзіңіз отырып шай ішек. Мұны қараңыздар, қазір көрсетейін, Зеренің жәнті деп аталады. Тапсырыс берсеңіздер, осылай әрлеп, сәндеп әкеп береді. Зере? Қазақстанның кез келген қаласына шетелге де жеткізулер бар. Жент қайда беріңіздер? Қол жалғап жүріңіз. Ауыз тиіңіздер. Рахмет. Таңғас. Баш, серкен. Астарыңыз дәмді болсын. Зере? Қараңыздар. Енді мұна жентті сәндеп әрлеу үшін бізге бір бағдарлама жетпейтін сияқты, е? Е. Жылдам-жылдам бір нұсқасын көрсетіп жіберіңіз, одан кейін барлығымыз бірге отырып шай ішейік. Өзіміз отырып шай ішейік. Өзіміз отырып шай ішейік. Тағыда бір құпия. Қазір біздің кадр сыртындағы операторларымыз бар. Тағыда бір құпия. Егер жентке таң құрай қосатын болса, онда ерекше дәм беретін болады. Кішкене бір қышқылда отырдыңыз мен ашайын. Зере мынау бір тамаша бастама екен, шыны керек. Шетелден Қазақстанға қонақтар келгенде осылай таң қалдырып, тағы бір қуантарлық нәрсе. Қалай, сіне қоя берейін бі? Е. Қазір Қазақстаннан шетелге барып жатқан азаматтар сарқыт ретінде Қазақстан шоколадын емес, Зеренің жентін аппаратын болды. Тамаша. Ал жүріңіз, мұнанды алып барайық. Мынау енді ыстық қой, жаңа ғана дайын болған. Зере, бүгін алтын уақытыңызды бөліп, бізге қонаққа келгеніңізге осындай дәмді, пайдалы таңғы ас. Мынау оттан түскен беті. Мен өзім дайындағандай сіздерге ұсынып отырмын. Ыстық екен. Ой, Зере. Ғажап. Ұнады ма? Ғажап, өте қатты ұнады ма? Аузымыз дәмде, құлағымыз әнде болсын, иә, ән тыңдап. Көрермен де ауыз тисін.